Сіздермен мен, Дони Рил. Қалайсыңдар? Ух. Қалайсыңдар, достар? Сіздермен мен, Дони Рил. Бұл бізде аномалияның екінші сериясы. Бүгінгі серия өте қызықты болады. Одан алдыңғы серия өте, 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 өте қызықты болады. Ал сонымен бастаймыз. Так, достар, кеше сіздер білесіздер ме? Өткен бөлімде мына жақтағы зат темір. Бұл жаққа білмеймін енді бұл қалай болғанын, бір жаққа кетіп қала салды. Тупо просто бір жаққа кете салды. Ал бүгінгі историямыз енді білмедім. Бір нәрсе болар енді. Так, мына жаққа қарайық, бір нәрсе бар ма екен тағы. Тек сүйек болды, басқа ештеңе жоқ. Мынадай бір нәрсе тауып алу керек ше, ағаш па. Так, мына жерлерде ше бір нәрсе бар шығар. До конца қарамадым ғой мен бәрін. По-моему, кеше өткен бөлімде. Так, қараймыз. Ештеңе жоқ. Неге? Түсінбедім. Так, кеттік. Даланы да бір қарап қайтайық. Так. Мына жерде бір нәрселер бар ма екен? А, может быть, біздер... Тоқтаңыздаршы, кешегі бөлімде қазір екінші қабатта, а, міне әлі тұр екен. Мынау жай әшейінге әшейін қоймайды ғой бұндай нәрселерді. Может быть, бұны қойса да мынаға қаратып қоймай ма? Странно. Осыны қазір біздер қасып көреміз. Мынаны қазір біздер сындыру керекпіз. Өзімізге алып аламыз. И кеттік. Тездет, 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 тездет. Біздер мына жаққа қоя салайық. И закрыто дей салайын, иә? Закрыто. Все. Так, кеттік, достар, біздер бір нәрсе іздеуіміз керек. Ағаш іздеуіміз керек. Бұл пуст. Ойбай. Ойбай. Жаным жаман алды мынау. Пустынядамыз. Сол үшін табу қиын бұл жерде. Ағашты өте қиын. Бірақ мынандай палочкалар көп. Так. Сол үшін өте андай жер бұл. Жаман жерге түсіппін онсыз да. Мен негізі Барселона Реал Мадридтің несіне баратқанмын ғой. Как там? Матчына. Сосын бір адам перекупқа түсіп қалған ғой. Типа менде арзан билет бар. Сен келсең, мен арзан бағаға сатасың, сатып ала аласың деді. Мен выгода көрдім осыдан. Сөйтіп бардым. Сөйтсем ана адам координацияны осындай бір, білмеймін, бір пустыняға бере салды. Соның ішінде бір үй тұр екен. Осы үй сияқты. Ойбай! Ойбу, секіре алмай қалдым. Так. Мына жақта уголь бар екен. Қазір бізге керек болар, может быть. Так, қазір өліп қалайын, өліп қалмайық. Так, может быть, бір жерде бір ағаш па, бір нәрсе бар шығар. Негізі бұл пустыняларда болмайды. Әне ағаш көріп тұрмын. Вау, достар, қазір бізге керек болады. Өте қажет болады. Өйткені ананың үстіне шығып көреміз. Бізде қай жерде еді адам? Надпись есімде жоқ. Бірақ бізде қарайтын боламыз. Мынаны істеу өте қиын болды. Фух, достар, мен жинап болдым, ё-моё. Көп кетті теперь уақыт. Так, ё-моё, мынаны алу қиын болды ғой. Так, ойбай. Тез мынаны қойып алайын. Мына 17 ағашты әрең алдым ғой, түнге дейін жинап. Так, кім мынау тағы? Саламатсыз. Саламатсыз. Сіз кімсіз? О, мен адасып қалып едім. Кірің. Не үшін келдіңіз? Маған жол көрсетіп жібересіз бе? Жүріңіз. Жарайды. Киімдер қой. Міне, осы жерден алдыға жүресіз. Қай жерге? Е, алдыға. Мына жаққа ма? Мхм. Жақсы. Сау бол. Жынды ма біреу бұны? Кеттік, бағана не деп отырмын? А, мына жер еді. Кеттік, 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 кеттік. Іздеп істеп алу керек. А то қазір мынаны аламыз, кеттік. Так, мына жерді сындыру керек просто маған. Просто маған сындырып алу керек, болды. Сындырмадым мен. Так, давайте. Білмеді, кеттік. Так. Мынау не? Ойбай. Ты чё? Кім бас вообще? Так. Ё-моё. Тоқта, астыда біреудің дауысы шығып жатыр ма? Тез көріп қайту керек. Үш. Ей, мынау кім та? Ей, тоқта, кирпас, кирка істеп алу керек. Так, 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 так. Сразу палка бар ма? Менде палка жоқ екен. Так, палка, палка. Все, бір рет алып аламыз. Давай, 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 давай. Тездет болшы, ё-моё. Мына жерде болды ма? Иә, осы жерде болды негізі. Кет, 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 кет. Так, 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 так. Тоқта. Мынау не? Тоқта. Мына жақта ешкім жоқ па? Ешкім жоқ па? Ешкім жоқ қой мына жақта. Мынау ше, мынау не? Так, тоқта, тоқта. Мына жер қалай? Так, мына жерлерді жауып қояйын, а то біреулер тағы келіп бізде тонайын десе тағы. Так, менде мына жерде уже қалмады. Жарайды. Так. Так, достар, мен осы жерден бітіремін, өйткені не болып кетті мына жер? Үшінші бөлімде мына жерді тексереміз, ана жерді тексереміз, достар, не болып кетті? Не үшін келдім мына үйге? Жарайды, достар, сіздермен болған мен, Тони Лео. Давайте, төртінші серия, білмеймін, 100 лайктан кейін басталады. Или 50 лайк. Давайте, жинап тастаңдар, давайте.